Баршаңызға сәлем достар, каналға қош келдіңіз. Мен сіздерге бүгін үйіңізде ақша көп болу үшін аптаның әр күні жасауға болатын наным сенімдері туралы айтатын боламын. Видеоның соңына дейін қарап, лайк басуды ұмытпаңыз. Онда сәрсенбі күнді бастайық. Сәрсенбі күні ақшаны көбейту үшін нені қолға алған жөн? Сәрсенбі күні қайырымдылықпен айналысу керек. Ол үшін ақшаны жағдайы төмен отбасыларға таратыңыз. Өзіңіз үйде 7 нан пісіріп, оны туыстарыңызға таратыңыз. Сәрсенбі күні ақшаны көбейтуге қатысты тәсілдер мынандай. Ірі ақшаны ұсақтап, оны қайыр тілеушілерге беріңіз. Осы жұмсаған ақшаңыз сізге 1000 еселеп айтатынын естен шығармаңыз. Сол жақ табаныңыздың астына монета жабысып қалса, онда табысыңыз еселенеді деген сөз. Үшінші, үйіңізде салмасы әртүрлі пирогтар пісіріңіз, табысыңыз артады. Ол үшін мұндай пирогты сәрсенбі күні әзірлеуге асығыңыз. Төртінші, бұл күні кез келген сатып алған нәрсеңіз сәтті болады. Мысалы, интерьерге арналған бұйымдар сізге қуаныш сыйласа, ал киімдеріңізге сізді одан да әрі көріктете түседі. Барлық сатып алған заттар сізге ұзақ әрі сапалы түрде қызмет ететін болады. Меркурий бұл күннің қамқоршысы. Ол сізді даналыққа, логикалық және интеллектуалды шешімдерге жетелейді. Сол себепті сәрсенбі күні басшылықтан жалақыны көтеруді еш қорықпай сұрай беруіңізге болады. Егер де сізге осы видео ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз. Ақша туралы қызықты деректердің барлығы осы каналда. Сізде қандай ақшаға байланысты наным сенімдер бар? Сіз осыларды қолданасыз ба? Өз ойыңызды жаза кетіңіз. Барлық нәрсе біздің ойымызға байланысты. Сондықтан көп ақша туралы ойлай берейік. Каналға тіркеліңіз.